Қазақ ат құлағында ойнаған қайсар халық ұлттық кодымызды қайта жаңғырту мақсатында Қазталов ауданында жеке кәсіпкер ат үйірмесін ашты. Мұнда жасөспірімдер атпегіліктің қыр-сырын тегін меңгереді. Ата кәсіпті жалғастырып, тұяқты жануарды бәйгеге дайындап жүрген азаматтардың бірі Нұрлан Нұғыманов. Ол ат баптау үшін арнайы жылы қора салдырып, кәсіпін бастаған. Бүгінде құлындарына жем-шөпті талғап беріп, нағыз тұлпар қылып шығаруды көздеп отыр. Еңбекқоржанның айтуынша, қазір қамбар ата тұқымының қасиетін көпшілігі ұғына бермейді. Жастарымыз ат мінуден қалып жатыр. Осы дәстүрді, қазақ дәстүрін қолға алып, сол балаларды өсіріп, балаларды үйретіп, балаларды оқытамыз ба деген ойдамыз. Болашақта енді осы дамытқымыз келеді. Болашақта ары қарай осы бие сауып, ата дәстүрмен жылқы ұстап, балалар тәрбиелеп, ауылымыздың шетінде осы салынды. Конечно, сол оймен, сол мақсатпен. Жаңағы қазір қарауымызға бір 5 баладай балалар келіп тәрбиеленіп жатыр. Ұлттық ат спорты сайыстарында топ жару үшін жүйрік тұлпар мен епті шабандоз қажет. Жылқының тілін жақсы түсінетін ат бегі қазір ата кәсіпке ауыл жастарында бауып жүр. Ол ашқан үйірмеде бүгінде 5 жасөспірім атқа мінуді үйреніп, жылқыны күтіп баптаудың қыр-сырына қанығуда. Солардың бірі Бақтияр Төлеуғалиев. Қолы қалт етсе арғымағына асығады. Лезде жылқысын ерттеп, үзеңгісін тартып үйренген Бақтияр бірнеше бәйгеге қатысқан. Мен өзімді ең бір шапқан кезім таяға шаптым. Өзіміздің ауылымызға ол деген Үш келдім одан да. Сосын өзім қуалжылы болам уже онда деген бәйгеде. Қорқыныш сезімдер болады. Сосын өтпегеннен кейін уже өзім қорқыныш сезімдерін бастады. Осылар ағамыз бәрін үйретіп жатыр. Бүгінде ауылда қылқұйрықтының құлағында ойнауға әуес жастар көбейіп келеді. Мәселен, Ержан Жалғас ат спорты үйірмесіне сәуір айынан бері қатысуда. Төрттүліктің төресі жылқы малына жаны құмар. Сәуір айынан бастап келдім мында. Шабандозбен ат баптайм. Атпен шабам. Бізде ат дәті кестесі таңертең 8:30-да келесін. Сосын аттарға жем береміз, суарамыз. Атқа мінгеннен кейін 15-20 шақырым жүріп келеміз. Қожалық жетекшісі шын жүйрікті көзбен танитын қасиетке ие. Тұлпардың қанында тектілік болса, міндетті түрде бәйгеде топ жарады, дейді ол. Тәуір қанды билерді алып, тәуір айғырлары, бұрын шапқан айғырлар болды, жауызоқ деген тор айғыр болды. Жақсы үлкен бәйгілер шауырды, высококровный айғыр. Тәуі да қанды араб айғырларымыз бар. Солардан жаңағы жақсы тұқымнан, жақсы қандыдан бие өткізіп, қолтума шығарып, биыл сол 1-2 тай үйретіп қойдық. Биыл Алла қосса сол көреміз бе деп отырық. Жас тайларды тәрбиелеп отырық, балаларды да, тайларды да бірге. Сол үлкен бәйгілерге болашақта шығамыз деген ойдамыз енді. Арғымақтар бүгінде бәйгенің алдын бермей жүр. Ұлттық кодымызды қайта жаңғыртуды мақсат тұтқан азамат алдағы уақытта кәсібін кеңейтуді жоспарлап отыр. Гүлсара Марат, Риза Тілеуғали, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.